Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Нуарбек Жәлел. Келер жыл еліміз үшін ең маңызды кезен, тәуелсіздіктің 30 жылдығы. 4-10 жылдықта нақты іс жаңа жобалармен қадам басуымыз керек. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тәуелсіздік күні қарсаңында сөйлеген сөзінен түйген ой осы. Президент даңғазылыққа жол берілмейді деді. Түрлі акциялар мен көңіл көтеру шараларда өтпейді. Жұмыс жүйелі түрде жүргізіледі. Президент бастамасымен жүзеге асырылған және енді қолға алынатын жобаларды тілші баяндайды. Жаханды жайлаған пандемия ең алдымен медицина саласын бүйірден қысты. Мемлекет стратегиялық саланы толық жаңғырту жұмысын бастады. Президентке де аса маңызды шешімдер қабылдауға тура келді. Солардың бірі денсаулық сақтау саласын 2025 жылға дейін дамыту бағдарламасы. Бұл мақсатқа бюджеттен 3 триллион теңгеден астам қаражат бөлінді. В этом году мы увеличили размеры пенсий и социальных пособий около 4 миллионам. Биыл біз 4 миллион азаматтың зейнетақы және әлеуметтік жәрдемақысын көбейттік. Әлеуметтік сақтандыру төлемдері орташа есеппен 50%-ке ұлғайтылды. Аз қамтылған отбасындағы 500 мыңнан астам балаға кепілдендірген әлеуметтік пакетті енгіздік. Пандемия салдарынан зардап шеккен адамдарға қолдау көрсету үшін өңір бойынша теңдессіз қадамға бардық. Оларға 42 500 теңге көлемінде өтемақы төленді. 4,5 миллион адам қаржылай көмекке ие болды. Кредит бойынша да жеңілдіктер жасалып, ұлттық экономикада дефолтқа жол бермедік. Мемлекет үшін басты мәселе халық арасындағы алаңды азайтуы. Жаз айларында инфекция өршіген кезде бұқара базынасы аз болмады. Билік солардан қорытынды шығарып, олқы тұстарын түзеді. Президенттің айтуынша пандемия елімізді кез келген қиындыққа төтеп беруге бейімдеп, жол табуға итермеледі. В условиях кризиса, связанного с пандемией COVID-19, тұрғындардың төлем қабілетін қолдау үшін жасалған 42 500 теңге көлемдегі қаржы дағдарыс жағдайында халыққа қолдау көрсету үшін мемлекет қабылдаған маңызды шаралардың бірі болды. Бұл қазақстандықтарды қажетті азық-түлік тауарларымен қамтамасыз ету үшін жасалды. Сондай-ақ мұндай төлемдер жұмыссыздарды қолдау тетігі ретінде қарастырылуы тиіс. Аталған қиындықтарға қарамастан, биыл ел қамбасы астыққа толды. Негізгі астық өндіруші өңірлер 20 миллион тонна бидайды қамбаға құйды. Жаңа жолдар салынды, тұрғын үйлер бой көтерді. Бір сөзбен тіршілік тоқтамады. Биыл диқандарымыз 20 миллион тонна бидай жинады. Бұл ішкі сұранысты қамтамасыз етуге, сондай-ақ шетелге экспорттауға да жетеді. 10 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салынды. 2600 шақырым тас жол пайдалануға берілді. Еліміздің 10 миллионға жуық тұрғыны көгілдір отынға қол жеткізді. Цифраландыру барысында жүздеген ауыл интернетке қосылды. Қиын кезеңде бизнестің жол картасы әлеуқатты төмендетпеуге көмектесті. 6,5 мың жобаға 1 триллион теңге жұмсалды. Келер жылы тағы 400 миллиард теңге бөлінеді. Сондай-ақ гуманитарлық сала еңбеккерлерінің жалақысы өсті. 2025 жылға дейін білім және ғылым саласын дамыту бағдарламасы әзірленді. Бұл да кейінгі кезде қайта жаңғырған салалардың бірі. Себебі ілім мен ғылым дамыған мемлекеттің келешегі де кемел. Дағдарыс кезінде күштік құрылымдардың тиімді жұмысы маңызды мәнге ие болды. Сала жұмысын дамыту үшін 18 миллиард теңге бөлінді. Алдағы уақытта құқық қорғау органдарымен әскери салада әлеуметтік төлемдер 30%-ке көбейтіледі. Общий объем поддержки составил свыше 1,5 триллиона тенге. Жалпы көлемі 1,5 триллион тенге осы сала жұмысын қолдауға бағытталды. Соның арқасында өнім өндірісін 8 триллион тенге көлемінде сақтауға мүмкіндік туды. 200 мың адамдық жұмыс орны құрылды. Отандық компаниялар 500 миллиард тенгенің тапсырысын алды. 2025 жылға дейін жалпы ішкі өнімдегі шағын және орта бизнестің үлесі 35%-ке жетуі тиіс. Билік пен қоғам арасындағы сындарлы диалог лайықты жалғасын тапты. Ұлттық кеңесте білім беру, денсаулық сақтау мәселелері саяси жаңғырудың негізгі жолдары талқыланды. Саяси реформалардың алғашқы пакеті жүзеге асты. Бейбіт жиындар өткізу жөніндегі арнайы заң қабылданды. Саяси партия, сайлау, парламент және депутаттар мәртебесі жөніндегі құжаттарға өзгеріс енгізілді. Ұлттық кеңестің бастамасымен 9 заң қабылданды. Тағы 7 заң жобасы әзірлік үстінде. Қазіргі кезде ол саяси партияларға жаңа мүмкіндіктер беретін құжат деп бәріміз білеміз. Сондықтан олардың барлығы ұлттық кеңестің нәтижесі деп бәріміз білеміз. Саяси реформа елде келер жылда жалғасады. Оны президент қаңтар айында жариялайтынын айтты. Алдымызда үлкен мақсаттармен сан түрлі белес тұр деді Қасым Жомарт Тоқаев. Предстоящий год станет для нас рубежным. Келер жылда еліміз үшін елеулі кезең болмақ. Тәуелсіздіктің 30 жылдығын нақты істермен, жаңа жобалармен өткіземіз. Даңғазалықтан бас тартып, түрлі акция шараларды тоқтатамыз.
Өткен 30 жылға жуық уақыт баршамызға ортақ өнегелі өлшем, тағылымды кезең. Жаңа мемлекет құруға атсалысқан бүкіл халқымыздың ерен еңбегінің тарихи шежіресі. Сондықтан келер жыл тәуелсіздіктің 30 жылдығы деп жарияланды. Мемлекет басшысы бұл шешімін жариялай келе тәуелсіздік мерекесімен құттықтады. Өткен әрбір 10 жылдық атқарған миссиясы тұрғысынан ғасырдың жүгін арқалап тұр. Алғашқы 10 жылдық егемен Қазақстанның өз дербестігін қалыптастыру кезеңі болды. Екінші 10 жылдықта еліміз тұғырын нықтап, керегісін кеңейтіп, іргесін бекітті. Үшінші 10 жылдықта мемлекетіміз шын мәнінде кемеліне келіп, әлемдік саясаттың төріне озды. Алдағы 4-ші 10 жылдықта бізді жаңа міндеттер күтіп тұр. Бәріміздің мақсатымыз, ортақ міндетіміз бір. Қасиетті отанымыздың мерейі әрдайым үстем болсын. Баршаңызға толағай табыс тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы бола берсін. Президент қолға алған тағы бір реформа кейінгі буын өкілдерін мемлекеттік қызметке дайындау. Бұл жоба биыл өз нәтижесін берді. Президенттік кадрлық резервтегі 300 жастың жартысы қазірдің өзінде қызметке тағайындалды. Алда бұл тізім тағы толыға түседі, мемлекет басшысы. Рауан Мыңбаев, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Біз Алтайдан Атырауға, Алатаудан Арқаға дейінгі ұлан-ғайыр атырапты мекендеген бахадүр бабалардың ұрпағымыз. Үстірт пен қарт Каспийдің жағасын, Сыр мен Ертістің арасын алып жатқан байтақ даланың заңды мұрагеріміз. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев тәуелсіздік күнімен құттықтауында осылай деді. Бабадан мирас болған қастерлі жерімізді көздің қарашығындай сақтау, еліміздің жарқын болашағы үшін қызмет ету бәріміздің асыл борышымыз, деді елбасы. Тархан Әбдуахит әңгімелейді. Озық 30-дыққа қосылуға талпынған ел тағы бір ердің жасын еңсерді. 30 жылдығына қадам басты. Ата-бабаның ғасырлар бойы аңсаған арманы орындалып, 29 жыл бұрын тәуелсіз мемлекет атанды. Нұрсұлтан Назарбаев әлем картасына Қазақстан атын ойып жаздық деп. Сол сәттен бастап егемен елдің жаңа тарихы басталды. Әр жеңіс, әрбір жетістік тәуелсіздіктің тартуы. Біз елдігіміз бен егемендігімізді нығайтып, шекарамызды бекіттік. Бәсекеге қабілетті нарықтық экономикаға көшіп, мемлекетімізді аяққа нық тұрғыздық. Қазақстан бүгін әлем мойындаған іргелі елге айналды. Еуразия жүрегінде жаңа астанамызды салдық. Еуразия жүрегіндегі Нұрсұлтан шаһары шартарапқа әйгілі. Елмен бірге өркендеген астана Қазақтың абыройын асқақтатты. Тәуелсіздікпен біте қайнасып кеткен ұғымға айналды. Ал татулықпен келісім елдің тұрақтылығы, берекенің бастауы. Елбасы құттықтауында көп ұлтты халқымызды бәсібөлік артықшылыққа айналдырдық деді. Тәуелсіздікті алып, оны дүниеге паш ету бір бөлек, ал сол тәуелсіздікті сақтап қалу одан да зор міндет. Бұрынғы кеңес одағы құлаған тұста дүниедегі ең үлкен экономикалық дағдарысты артта тастап, қазіргі жаһандық пандемияны да еңсеріп отырмыз. Осы басымызға түскен сынақтар бізді шыңдап, рухымызды күшейтіп, жігерімізді арттырды. Ортақ мақсатқа жұмылуымызға түрткі болды. Тұрақты экономика, тұрақты саясат және тұрақты қоғам. Қазақстан осы үш ұстанымға берік. Осы үш таған түзу жолға бастады. 90-шы жылдардың тоқырауы, жабылған зауыт фабрикалар, берекесі қашқан ауыл аймақ, құлдыраған сан сала. Мұның бәрі өткен күн, алайда елдің есінде бар көрініс. Өтпелі кезеңнің қиындығы шыңдады. Тәуелсіздік дейтін тәтті ұғым талай сынақтан алып шықты. Талай сынақ табысқа жетеді. Біз Алтайдан Атырауға, Алатаудан Арқаға дейінгі ұлан-ғайыр атырапты мекендеген бахадүр бабалардың ұрпағымыз. Үстірт пен қарт Каспийдің жағасын, Сыр мен Ертістің арасын алып жатқан байтақ даланың заңды мұрагерлеріміз. Бұл ата-бабамыздың бізге берген аманаты. Осыны ешқашан ұмытпауымыз керек. Бабадан мирас болған қастерлі жерімізді сақтау, тәуелсіздігімізді баянды ету, еліміздің жарқын болашағы үшін қызмет ету бәріміздің асыл борышымыз. Осы жылдар ішінде Қазақстан айтарлықтай өсіп өркендеді, айтулы жетістіктерге жетті, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Тәуелсіз ел былайғы жұртқа татулықтың мекені ғана емес, алты құрлықтағы алыптар санасатын қоңсыластарға қадірлі мемлекет. Счастлив, что именно на долю моего поколения выпала эта честь возродить государственность казахской нации. Благодарен судьбе за этот бесценный дар быть в это сложное время вместе с моим народом, моими друзьями и соратниками.
Заложенные основы новой государственности стали фундаментом для строительства сильного, независимого и процветающего Казахстана. Я горжусь тем, что именно мне выпала великая честь возрождения и становления страны. Жүріп өткен жол оңай болмат, бірақ өнегеге толы. Өз құттықтауында елбасы халықтың қолдауының арқасында қазіргі Қазақстанды қалыптастырдық деп. Мы прошли тернистый путь, и нашей наградой стала жизнь в благополучном процветающем государстве, где во главу угла поставлены мир, стабильность и наше единство. Спасибо всем вам за вашу безграничную поддержку, высокое доверие, которое вы все эти годы оказывали мне. Они были лучшим стимулом для моей работы на посту первого президента Казахстана. Елдің бірлігі кез келген қиындық теңсерет. Тәуелсіздіктің негізгі құндылығын көздің қарашығындай сақтай білсек, жеңіс жалғаса бермек. Елбасы осыны баса айтты. Біздің бағындырар белесіміз бенен шығар шыңымыз әлі алда. Баршаларыңызды сол мақсаттарға қол жеткізіп, Қазақстанды өркениетті 30 елдің қатарына қосу үшін аянбай қызмет етуге шақырамын. Осынау айтулы мерекеде сіздердің шаңырақтарыңызға шаттық пен береке тілеймін. Тәуелсіздігіміз тұғырлы болсын. Қазақстанымыз мәңгі жасай берсін. Азат ел атану талай қарман. Мың өліп мың тірілген қазақ тәуелсіздіктің қадірін біледі. Елбасы 30 жылдыққа қадам басқан еліміздің жаңа дәуірі басталды деді. Дархан Абдуахит және Дулат Ентебеков, президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Атырау облысындағы эпидахуал көңіл көншітпейді. Соңғы тәулікте мұнайлы өңірде 39 адам қауіпті індетке шалдыққан. Әзір облыста карантиндік тәртіп күшейтілген жоқ. Дегенмен 16-17 желтоқсан мереке күндері базарлар мен ірі сауда нүктелерінің қызметіне тыйым салынады. Қоғамдық тамақтану орындары мен азық-түлік дүкендері және дәріханалар жұмысын жалғастырады. Соңғы 2 аптада ауру жұқтырғандар саны артты. Көбі теңіз кенішіндегі жұмысшылар арасынан анықталды. Кеніштегі блок-бекетті айналып, кірмек болған 4 адам ұсталды. Екеуі ресей азаматы болып шықты. Құжаттарын тексеру барысында 3 жолаушының, оның ішінде 1 ресейліктің қолында ПЦР анықтамасы болмаған. Қараша айының соңынан бастап, біздерде күніне 30-40 жағдайлар тіркеліп отыр. Бұл аурушаның көпшілігі, жартысынан астамы теңіз кен орнында жұмыс жасап жатқан бақтылық поселкалардағы жұмысшылардың арасынан тіркеліп отыр. Бірақ бұл жердегі аурушаңдықтың 80-90 пайызы симптомсыз түрде, немесе жеңіл түрде тіркеліп отыр. Аурулармен контактыда болған жұмысшылар сол жерде карантиндік орындарға оқшауланып, 14 күндік медициналық бақылауда. Павлодар облысы коронавирус инфекциясының таралуы бойынша қызылдан жасыл аймаққа енгендіктен бірқатар карантиндік шектеулер жеңілдетілді. Сала мамандарының хабарлауынша аймақта эпидемиологиялық жағдай тұрақталып келеді. Өңірдегі тосқауыл бекеттері алынды. Қоғамдық көліктер мен қалааралық, ауданаралық жолаушылар тасымалы жанданады. Мереке және демалыс күндері автобустар мен трамвайлар жұмысы тоқтамайды. Қоғамдық тамақтану орындары түнгі 10-ға дейін, сауда орындары түнгі 11-ге дейін ашық болады. Аймақта соңғы тәулікте инфекция жұқтырудың 71 дерегі тіркелді. Ақсу қаласындағы қарттар үйіндегі жағдайда тұрақталып келеді. Өлім жетім тіркелген жоқ. Бүгінгі күні инфекциялық ауруханалардың жүктемесі 31.9% құрайды. Стационарлық емдеуде 442 адам ем алып жатыр. Соның ішінде расталған коронавирустық жағдаймен 366 адам ем алып жатыр. Осы стационарлық емдеуде соның ішінде 11 бала. Амбулаторлық деңгейге тоқталатын болсақ, 1500-ден аса адам жаңағы амбулаторлық деңгейде ем алып жатыр. Ақсу қаласындағы қарттар үйінде болған ошаққа тоқталатын болсақ, жалпы бүгінгі күні 84 адам медициналық бақылауда, оның ішінде 20 қызметкер, 35 қарт адам. Қостанайда карантиндік шектеу шаралары ішінара жеңілдетілді. Аймақта жабық спорттық нысандардың жұмыс істеуіне рұқсат берілді. Тұрғындарға жексенбіден басқа күндері таңғы 8-ден кешкі 10-ға дейін жаттығу жасауға мүмкіндік берілді. Бассейндерде жұмыс істейді. Аквапарк, монша, сауда-саттық орындар мен қоғамдық көліктер белгіленген кесте бойынша жұмысын жалғастырады.
Өңірде қоғамдық тамақтан орындарының жұмыс режимі түнгі сағат 11-ге дейін ұзартылды. Ал кинотеатр ойын-сауық орталықтарының жұмысына тыйым салынған. Елордада алдағы жексенбі күні сауда ойын-сауық орталықтары жұмыс істемейді. Бұған бас шаһардың қызыл аймақта болуы себеп. Алайда қала сыртына шығам деушілер үшін жол ашық. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдерімен өткен брифингте мәлім болды. Мамандар адам қарасы қалың жерге бармау, ұжымдық шараға қатыспау, салқын тиюдің алдын алу және құттықтау үшін қашықтан байланыс құралдарын қолдануға кеңес берді. Коронавирусты қайта жұқтыру дерегін анықтау үшін клиникалық хаттамаға өзгертулер енгізілуі тиіс. Министерстве здравоохранения, так как этот вопрос... Денсаулық сақтау министрлігінде коронавирусты қайта жұқтырудағы диагнозды анықтау мәселесі біршама қиындық тудырған. Сол себепті вирусты қайта жұқтыру дерегін анықтауға қатысты клиникалық хаттамаға өзгертулер енгізіліп жатыр. Өйткені кейде адам коронавирусқа шалдығып, жазылғаннан кейін тест нәтижесі біршама уақытқа дейін оң болуы мүмкін. Қазақ-қырғыз шекарасында героиннің әрі партиясы тәркіленді. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитеті хабарлады. Инспекциялық тексеру кешенімен жек қызметтік иті арқылы Қырғызстаннан елімізге бағыталған автокөлік ішінде ірі көлемде есірткі анықталды. Ұсталған азамат Жамбыл облысы ішкі істер департаментіне жеткізілді. Тәркіленген заттың салмағы 60 келі 370 грамм. Оқиғаға байланысты Қылмыстық кодекстің 286-ші бабы 4-ші бөлігі бойынша іс қозғалып, кінәлі тұлға абақтыға қамалды. Енді ол 15 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Ақтауда кәмелетке толмаған қызбен жыныстық қатынаста болған жаттықтырушыға қатысты сот үкімі шықты. Маңғыстау облысының Қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының шешімімен ол 14 жылға бас бостандығынан айырылды. Каратэ додан жасөспірімдер жаттықтырушысы болып қызмет атқарған ер адам 70-ші қыздың сеніміне кіріп, оның еркінен тыс бірнеше рет жыныстық қатынасқа түскен. Сот барысында прокурор сотталушыға 15 жыл бас бостандығынан айыру жазасын тағайындауды сұрады. Жәбірленуші өкілі прокурормен келісті. Қорғаушы тарап сотталушының іс-әрекетінде қылмыстық құрамның болмауына байланысты ақтауды сұрады. Жаттықтырушы өз кінәсін мойындаған жоқ. Сотта анықталған мән-жайларға байланысты жаттықтырушы Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 120-ші бабы 3-1 бөлігі 1-2 тармақтарымен кінәлі деп танылып, оған педагогтық жаттықтырушылық қызметтермен өмір бойына айналысуға тыйым салумен бірге 14 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалды. Қазіргі уақытта сот үкімі заңды күшіне енген жоқ. Еліміздегі жалпы саны 10 мыңнан астам сайлау учаскесінде бейпартиялық байқаушылар жұмыс істейді. Қазақстан азаматтық альянсы мен кәсіподақтар федерациясының біріккен күші осы іске демеу болады. Байқаушы болуға үміткерлер елордада дайындықтан өтеді. Біліктілікті арттыру курстары онлайн ұйымдастырылады. Қатысушыларға сайлау туралы заң түсіндіріліп, міндеттері таныстырылады. Науқан қарсаңында сынақтан сәтті өткендер сайлау учаскесіне жіберіледі. Бейпартиялық байқау орталығының өкілдері сайлау учаскелерінде кезекпен жұмыс істейтін болады. Сондықтан бізге 20 мың адам керек деп ойлаймын. Әр учаскеге 2 адам бекітіледі. Әзірге тізімде 18 мың адам бар. Байқаушы болам деушілер көп тіркелуде. Қолда бар ақпараттар легі осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше. Сау болыңыздар.